Қайырлы таң оқырман. Бір ел емес, екі елді шулатқан жағдай әлі де тыныштығын таппады. Айда қырғын жазуларын жазып, санаулы уақытта қайта бәрін өшіріп тастаған болатын. Эмоция үстінде жазғаны белгілі болды. Ұшықтырған ол сол арунамен салған видео. Бірақ ол жағдай үйленбестен бұрын болған жағдай екен. Соны біліп бәрі қайта кетіріп тастады. Салған видеоларында үсті көгерген суреттерін көрдім. Нұрдаулет болса аузына келген боқауыздарын айтып жатырғанын көрдік. Үйленгендеріне әлі көп уақыт болмады, бірақ көріп жатырғанымыз осы. Тағы білгеніміз Айда осы күнге дейін татуласамыз деп күткен екен. Бірақ Нұрдаулет пауза аламыз дегенді түсінбей, ажырасуға шешім қабылдаған екен. Ажырасу процесі әлі болмады, осы жұма барамыз деген жазу болған еді Айда тарапынан. Нұрдаулет бір үндеу әлі күнге дейін шығармады. Салып жатырған видео астына пікірлер өте көп. Сол баяғыша көрерменнің пікірлерін көшейік. Нұрдаулет балам әйел адамға ешқашан қол көтерме. Әйел адам кінәлі болса да қол көтерме. Тіпті өзара тіл табысу қиынға соғып бара жатса үйден шығып кет. Әйелің тынышталғаннан кейін кіресін, немесе құшақтап алдай сал. Әйелге қол көтеру әлсіз жігіттің ісі. Сен ер азаматсың. Менің де ұлым бар. Отбасын қырғын жылы әйелі екеуі қырылысып қалатын. Ұлыма өзіңе сияқты ақылымды айттым. Әйелге қол көтерген жігіт әлсіз жігіт екенін түсіндірдім. Міне содан бері 10 жыл уақыт өтіп кетіпті. Қазір Аллаға шүкір үлгілі отбасы, Алла берген 2 балапаны бар. Содан кейін ұлымның әйеліне қол көтергенін көрмедім. Отбасы болғаннан кейін ыдыс сылдырламай тұрмайды. Кейде бір-бірімен сөйлеспей жүретін күндері болады. Бірақ екінші күні татуласып күліп жүргендерін көремін. Ақылды бол балам. Әйеліңнен кешірім сұра. Ешқашан ащы суға жолама. Ер азаматты қалпыңнан айырылып қалмауыңды тілеймін. Ал бала әлі болады. Жассыңдар ғой. Қазағымның әрбір баласы бақытты болуға лайықты. Сендерге де шын жүректен бақыт, сабырлық тілеймін дейді оқырман.